Біліп жүремінге жазылыңыздар, саламатсыздар ма, лайк басасыздар ма? Лайк бассаңыздар, мен қатты қуанамын, емін. Лайк және қызыл подписация деген бар, е. Подписация бассаңыздар, қуанам, е. Сәріға кете береді. Өтініш. Подписация, лайк. Так, список Шиндлера деген өте керемет кино, мына баяғыда білесіздер, ғымна немістер... кімдерді еврейлерді өте қатты жек көрген, иә, ол неден банағыдай, иә, біздің ұлт мощный, сендер дым емесіңдер, сендер никчемныйсыңдар деген сияқты, осы еврейлерді жойғысы келген, иә, фашистер, иә, бірақ немістердің адамдары жаман болмайды ғой негізінде. Шиндлер деген бір неміс болған, қалайда солай уайымдап өз бизнес демей, керісінше адамдарды уайымдап, түнде қараңыздар, черно-белый түрген ол кезде бар ғой енді, ол кезде цветной бар ол кезде, бірақ сол 93 жылы шыққан кино, рейтингс әлем бойынша 5-ші орында тұр, спойлер жасамаймын, в общем, жақсы кино қарауға стоит, 3 сағат болады. Кино на один раз емес, бір қарайтын кино емес, бірнеше қарай, өзім 2 рет қарадым, 3 сағат болса да қалай өткенін білмей қаласыздар, кәдімгі уайымдап жүресіздер. Кино осылай аталады, интернетке осылай іздейсіздер. Біліп жүремге жазылыңыздар, лайк басыңыздар, көп спойлер жасаған жоқ, байқаған шығарсыздар, еврейлерді уайымдап бір неміс соның несімен жүреді, кәдім қатты уайымдайды, өте кәм, бір душаға тиіп кететін кино былай, кейбір жерлер лағын келіп кетеді, өмірде болған кино ғой, өмірде, на реальных событиях. Біліп жүрегімге жазылыңыздар, лайк басыңыздар, өтініш лайк басыңыздар, мен қатты қуанамын.